Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы – виртуалды функциялар мен полиморфты кластар. Мақсаты – виртуалды функциялар мен полиморфты кластарды қарастыру. Динамикалық полиморфизм – екі құралдың үйлесімдігі арқылы мүмкін – мұрагерлік және виртуалды функциялар. Виртуалды функция – бұл виртуал кілт сөзін қолдана отырып, негізгі базалық класта жарияланатын және бір немесе бірнеше туынды кластарда қайта анықталатын функция. Сонымен әр туынды кластың өзіндік виртуалды функциясының нұсқасы болуы мүмкін. Виртуалды функция базалық класқа көрсеткіш немесе сілтеме арқылы шақырылған жағдайды қарастыру қызықты. Бұл жағдайда C++ осы көрсеткішпен адрестелетін объект типі бойынша виртуалды функцияның қай нұсқасын шақыру керек екенін анықтайды. Сонымен қатар, бұл шешім программаны орындау кезінде қабылданатынын есте ұстаған жөн. Сондықтан әртүрлі объектілерді көрсету кезінде виртуалды функцияның әртүрлі нұсқалары шақырылады. Басқаша айтқанда, бұл адрестелетін объектінің типі бойынша виртуалды функцияның қай нұсқасы орындалатынын анықтайды. Сонымен, егер базалық кластың виртуалды функциясы бар болса, және осы базалық кластан басқа екі немесе одан да көп класс шығарылса, онда әртүрлі типті объектілерді базалық класқа сілтеме арқылы адрестеу кезінде виртуалды функцияның әртүрлі нұсқалары орындалады. Тап осындай механизм базалық класқа сілтемені қолдану кезінде де жұмыс істейді. Виртуалды функцияны хабарлау үшін оны жариялауда виртуал кілт сөзін қолдану жеткілікті. Функция виртуал кілт сөзін қолдана отырып, базалық класта виртуалды түрде жарияланады. Виртуалды функцияны туынды класта қайта анықтаған кезде виртуал кілт сөзін қайталаудың қажеті жоқ. Виртуалды функцияны қамтитын класс полиморфты класс деп аталады. Бұл термин виртуалды функциясы бар базалық класты мұра ететін класқа да қолданылады. Виртуалды функцияларды пайдалануды көрсететін келесі қысқа программаны қарастырайық. Виртуалды функцияның хабарлануы беріліп тұр мына жерде, және базалық класс деген хабарлама шығады. Осы виртуалды функция қайта анықталады, бірінші туынды класс деген хабарлама шығады, және тағы да қайта анықталып, екінші туынды класс деген хабарлама шығады. Мына жерде осы виртуалды функцияларды шақыру жарияланған, яғни оларға қалай енеміз, қалай қолдану. Орындау кезінде бұл программа мынадай нәтижені көрсетеді. Егер функция виртуалды деп жарияланса, ол қанша туынды класс деңгейінен өтетінінен тәуелсіз солай қалады. Мысалы, егер second классы келесі мысалда көрсетілгенде base классынан емес, first классынан шығарылса, онда how функциясы әлі де виртуалды болып қала береді. Және тиісті нұсқаны таңдау механизмі әлі де дұрыс жұмыс істейтін болады. Жерде виртуалды функцияны қайта анықтайды. Егер туынды класс виртуалды функцияны қайта анықтамаса, онда базалық класта анықталған функция қолданылады. Мысалы, егер секд классы who функциясы қайта анықталмаса,
алдыңғы программа нұсқасы қалай әрекет ететінін тексерейік. Мына жерде бірінші туынды класты анықтадық, анықталады. Екінші класта виртуальды функция қайта анықталмаған. Бұл жерде жаңағы виртуальды функцияларды шақыру қарастырылады. Енді осы программаны орындаған кезде экранда қандай нәтиже шығады. Яғни екінші класта виртуалды функция анықталмаған, сондықтан базалық класты қолданатындықтан базалық класс деген хабарлама шығып тұр үшінші жолда. Бұл программаның орындалу нәтижелері растап тұрғандай, ху функциясы second классымен қайта анықталмағандықтан оны ху-ға нұсқаумен шақырған кезде f мүшесі секінші объектісін көрсеткенде, яғни base классында анықталған ху функциясының нұсқасы орындалады. Виртуал спецификаторының мұрагерлік қасиеттері иерархиялық екен есте ұстаған жөн. Сондықтан егер алдыңғы мысалда second d классын base классына немесе first d классынан шығаратындай етіп өзгертсе, онда second d типіндегі объект арқылы ху функциясына жүгінген кезде оның first d классында жарияланған нұсқасы шақырылады. Өйткені бұл класс base классының денесіндегі ху функциясы емес, second d классына жақын класс болып табылады. Иерархиялық тәуелділіктер келесі программаның мысалында көрсетілген. Мына жерде базалық класс анықталып тұр. Бірінші туынды класс. Екінші туынды класта виртуалды функция қайта анықталмайды. Виртуалды функцияларға ену көрсетіледі. Нәтижесінде базалық класс, бірінші туынды класс, тағы да бірінші туынды класс деген алынады. Көріп отырғанымыздай, second d классы қазір first d классында анықталған ху функциясының нұсқасын қолданады. Өйткені ол иерархиялық класс тізбегіндегі ең жақыны болғандықтан. Туынды типтермен біріктірілген виртуалды функциялар C++-ның динамикалық полиморфизмді қолдауына мүмкіндік береді. Полиморфизм объектіге бағытталған программалау үшін бір маңызды себепке байланысты тән. Ол кейбір жалпыланған классқа оның барлық туынды класстарын қолданатын функцияларды анықтауға мүмкіндік береді. Ал туынды класс осы функциялардың кейбіреуін немесе барлығын өз бетінше іске асыруды анықтай алады. Кейде бұл идея келесідей өрнектеледі. Базалық класс осы класстан шыққан кез келген объектіге ие болатын жалпы интерфейсті белгілейді. Бірақ туынды классқа осы интерфейсті жүзеге асыру үшін қолданылатын әдісті анықтауға мүмкіндік береді. Міне сондықтан полиморфизмді сипаттау үшін бір интерфейс көптеген әдістер деген тіркес жиі қолданылады. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.